Ал Ақтөбеде көп қабатты үйлердің ауласына төселген жол жамылғысының сапасы бір апта өтпей жатып сыр берді. Тұрғындар мұндай жолдың болғанынан болмағаны жақсы еді дейді. Бұл қаланың қақ ортасындағы аулалардың бірі. Жуырда ғана төселген асфальт жарылып, кейбір жерлері езіліп кеткен. Тағы бір үйдің ауласындағы жабынды бұзылған күйі жатыр. Көліктер тұрмақ, жаяу жүргіншілер әрең жүреді. Тұрғындардың айтуынша жұмыстың тоқтап тұрғанына біраз уақыт болған. Енді олар әкімдіктен мәселені тез арада шешіп беруді талап етіп отыр. Біздікі осылай қалды. Машина кіруге де қиындықтар тудырып тұр, өздеріңіз көріп тұрғандай. Балшық, жаяу жүргінші оқушылардың өзі мектепке барғанша үсті бастары балшық болады. Жаңбыр жауса, қазылып-қазылып қалады. Жан-жақтың бордюрларын бәрін алып тастады. Әкімдік өкілдері биыл шаһар бойынша 100 аулаға асфальт жамылғысын төсеу жоспарланғанын айтады. Оның 57-сінде жұмыс аяқталды. Ол үшін 381 миллион теңге бөлінген. Келесі жылы тағы 300-ден астамы жөнделеді. Ал тұрғындар шағымы мұқият тексеріледі. Мердігерлер сапасыз жұмыс үшін жауап береді дейді шенеуніктер. Оларға 2 жылдық кепілдеме бар. Мысалы, биыл тағы да жарылып кететін болса, мысалы, қыста тұрады ғой. Жазда қайтадан шығып, келесі жылы көктемде дефектіне акт жасатып, жарылған, ямы болған жерлеріне қайтадан жол салдыртамыз.